Жігіттер, асықпа. Кеудеңе сал, кеудеңе. Икемін тауып. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына Астана қаласы іріктеуіне қош келдіңіздер деймін. Мемлекет басшысының бастауымен қыркүйек айында елімізде Астана қаласында үлкен дүбірлі дода болайын деп жатыр. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны. Сол ойында қазір мынау осы алыптар сайысынан әр өңірден осындай іріктеулер болып, енді Астана қаласына да кезек келген екен. Құдай қаласа осы Астана қаласының жігіттеріне мен сәттілік тілеймін. Мынау білегі мықты, күш жігері мықты, дайындығы мықты спортшылар жеңіске жетсін. Ал көтерілді. Кеудесін алады қазір, ыңғайлап. Оңай емес. Көрсетеді. Әрекет, рұқсат болса былай, халықтың алдына қарай шығасыздар ма? Елдер жұмба. На плечо, руку поднял, все, фиксация есть. Арман Балуан! Ай, бәрі. Кешегі Иман Жүсіп, Балуан Шолақ, Қажымұханның ұрпақтары Құдайға шүкір бар екен, соны көріп қуанып тұрмыз. Сондықтан бәріңе сәттілік, сол аруақтары қолдап, сол ата бабаларың бүгін жолдарын беріп, бәрің де жеңіске жетіңдер. Алға! Алға! Қазақстан! Алға! Қазақстан!